Мен Алматы облысы, Талғар ауданы, Панфилов ауылы, нөмір 17 орта мектептің 8 сынып оқушысы Қырғызбай Жансаяұлы. Абай Құнанбайұлы, «Құлақтан кіріп бойды алар». Құлақтан кіріп бойды алар жақсы ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар. Әнді сүйсең, менше сүй. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға? Біреу түртсе, я қақса, бой тоқтамас жасқауға. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ескі өмірді сүргізер, өмір тонын кигізіп, жоқты бар қып жүргізер. Есіткендей болады құлағым ескі сыбдырды, ескі ойға көңілім толады, тірілтіп өткен құрғырды. Ішіп терең бойлаймын өткен күннің уларын, және шын деп ойлаймын жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын күн далдағы шуларға, есім шығып қашпаймын, мен ішпеген у бар ма?